Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Hürmetli körermenler, Müslüman bavurlar. Bugünkü vaazımızın tahribi Müslümanlık sıfatı jaylı. Енді Алла Тағала өзінің қасиетті кітабында болсын. Алланың елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Өзінің өсиет хадистерінде болсын. Мұсылмандық сипат жайлы айтылған көптеген хабарларды естіп біліп жатамыз. Жалпы мұсылман адамның бойында кемелдік сипаттары болу керек. Müslüman tek kana Allah'a sendim, kulşuluğumdu orındadım, boldu dep şektelip kalmau gerek. Müslüman adamın özüne tən dinimizdin buyurgan belgili bir sıfatları var. Osu sıfatlarmen her bir Müslüman adam sıfatlı gerek. Endi Müslümanlık sıfatı ol ärine öte keng, öte auqımdı bir tahırıp десек те біз солардың ішіндегі ең маңыздыларына тоқтала кетейік. Ең бірінші сипат, мұсылманға керекті сипат ол мұсылманның сенімі. Яғни сенім Аллаға деген сенім, оның елшісіне деген сенім, періштелерге деген сенім, Алланың жер бетіне жіберген кітаптарына деген сенім. Жақсылық пен жамандықтың барлық нәрсенің иесі Алла екен деп сену және ертең қияметтің күнінде қайтадан тірілуге сену. Міне осы алты негіз исламда сенім болып есептеледі. Сондықтан мұсылман адамның ең бірінші сипаты осы сенімі дұрыс болу керек. Аллаға дұрыс сену керек. Алланы дұрыс тану керек. Енді сол құдірет күшті танығаннан кейін, Алланы танығаннан кейін, Аллаға сенгеннен кейін, ол біздің барлық мұң мұқтаждығымызды өтейтініне, бүкіл бізге берекені де беретін, бізге жақсылықты да беретін, біз сұраған уақытта дұға жасайтында бір Алла деген әрбір мұсылманның көкейінде сенім болу керек. Енді осы сенімге селкеу түсіретін, сенімді бұзатын, Аллаға серік қосу деген нәрсені біздің дініміз тыйған. Алла Тағала өзінің қасиетті Құранында айтады. Мен барлық күнәларды кешіремін дейді. Пенде болғаннан кейін, адам болғаннан кейін түрлі-түрлі күнәға барып, түрлі бір күнәлі істер жасап қоюымыз мүмкін. Алла Тағала барлығын кешіремін дейді. Егер қаласам, мен барлық күнәні кешіремін дейді. Бірақ менің кешірмейтін бір күнәм бар. Ол маған серік қосу, ортақ қосу деген екен. Сондықтан бұл ортақ қосу деген нәрсе Алла сақтасын өте ауыр күнә болып есептеледі. Луқман хакім өзінің баласына «Я бунайя, ла тушрик билла, инна ширка ла зулмун азим» деп айтты. Луқман хакім өзінің баласына өсиетінде «Эй балам, Алла Тағалаға ортақ қоспа. Өйткені ортақ қосу ол өте ауыр күнә» деп айтты. Сондықтан мұсылман адамның ең бірінші сипаты ол Аллаға деген сенімінің дұрыс болуы. Міне осы сенімін дұрыстағаннан кейін барып, исламның қалған нәрселері адамның мойнына жүктеле береді екен. Енді осы дұрыс сенімді үйреніп, дұрыс сенімді меңгергеннен кейін екінші орында келетін мұсылманның сипаты бұл тақуалық. Тақуалық бұл Құдайдан қорқу деген сөз. Біздің қазағымызда жақсы бір сөз бар. Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Бұл деген сөз адамның жүрегінде Құдайдан бір қорқынышы болмаса,
Onda ol, kalağan nersesin jasaydı. Sonduktan, ikinci bir kerekti sıypattardın biri, Müslüman adamın boyunda takvalık bolu kerek. Takvalık degen ne? Takvalık degen, ol tikendi yolda jürgende kalay jüresiz. Her bir baskan kadamınızdı nıktap basasız. Her bir basatın yerinizde karab alasız. Mine takvalık da solay eken. Mana jalgan dünyada ömürde her bir jürgen jürüsünüzde esep berip, her bir baskan kadamınızdı esepben basu mine osu takvalık. Allah Tağala'nın özü özünün kasiyetli kitabında Kur'an'da bulay deydi. Mine bul kitap Kur'an kitabı aytat. Mine bul kitap eşkanday şübəsiz, eşkanday kümansız takvalar üçün bir yol görsetuvchi kitap deydi. Demek kitaptın özü sizge yol görsetuvchi üçün en birinci sizde takvalık degen nərsə bolu kerek. Endi osı ayattan keyin aytat. Takva degen kim? Degen sorak tuğundauı mümkün qoy. Takvalıkka qalay jetedi adam balası? Üç nərsəni keltiredi Allah Tağala qasiyetli kitabında. Mine osını takvalık dep sanagan. Birincisi gayıpka senu deydi. Gayıp degenimiz bul közge körünbeytin bırak bar narsege senu. Onun içine ärine Allah Tağala kiredi. Onun içine paygambarlar kiredi. Onun içine perişteler kiredi. Jañağı aytıp ötken iman şartlarının barlığı bular gayıp alem. Mine osı gayıp alemge közge körünbeytin alemge senuudu birinci alıp keledi takvalıktın negizi retinde. Allah Tağala kasiyetti Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde. Енді сенім толық болғаннан кейін екінші намазды орындаушылар деп келеді. Яғни екінші орынға құлшылықты қояды. Енді біз ұлы жаратушы Алланы танығаннан кейін, Алла Тағаланы білгеннен кейін, оның құдіретіне бас игеннен кейін екінші орында келетін нәрсе оған мойынсыну, оның бұйрықтарын орындау. Сондай ұлы құдіреттің алдында бас ию. Ол біздің құлшылығымыз болып табылады. Міне тақуалықтың екінші сипаты да, екінші керекті болған нәрсесі осы намаз оқу дейді. Ал үшіншісін аятта келтіру бойынша бұл кедей кепшік жоқ жітік міскіндерге жәрдем беру, көмек беру дейді. Яғни бұл жерде Алла Тағаланың сізге берген дүниесін сіз алып басқа кедей кепшік жоқ жітіктерге жеткізу, соларға көмектесу. Міне осы үш нәрсені Алла Тағала қасиетті Құранда тақуалық деп көрсеткен. Міне, демек, мұсылман адам дұрыс сенімі болғаннан кейін, Аллаға дұрыс сенгеннен кейін, екінші бір мәселесі ол тақуалық болу керек. Құдайдан қорқу керек. Тағы бір керекті сипаттарының бірі бұл мұсылман адам 200'lü olma gerek. 200'lükten saktanı gerek. 200'lük degen söz işi başka sırtının başka bolu. Mevlana'nın da bir keremet sözü var. Kanday bolganın siyaktı körün deydi. İşinizde ne nerse var? Sırtka sol nerse şağı gerek. Sırtınız bütün bolup bırak işiniz tütün bolsa mene bolsa 200'lük. Müslüman adam 200'lükten sak bolu kerek. Nege? Ütkeni ulu jaratuşumuz Allah Tağala barlık nerseni körüp otur. Allah'ın elçisi oğan, Allah'ın iyiligi men selemi bolsun özünün ösiyetinde bulay deydi. Allah Tağala sendердин сырткы келбеттериңе, кийим кешектериңе, бет алпеттериңе карамайды. Керісінше Алла Тағала сендердің жүректеріңе қарайды дейді. Міне нағыз мұсылман адамның дұрыстайтын да ретке келтіретін жері де ол адамның өзінің жүрегі. Ішкі жан дүниесі. Мұсылман адамның ішкі жан дүниесі таза болу керек. Сол ішкі тазалығы, жан дүниенің тазалығы сыртында көрініс беру керек. Ал енді ол
işi tütün, sırtı bütün bolup, sırtta keremet bolup körünüp, bırak onun işi alay dülüy bolup jatsa, onday kasiyettin eşkanday paydası jok. Bu yerden ahirette adamdı kurdumga alıp kiret, alıp baratın hareketlerden bolup sanaladı. Sonduktan Müslüman adam 200'lük ötürk aytu sıyaktı. Jaman adetlerden arlı uyarık. Bu da Müslümanın gerekti sıypatlarının biri. Kelesi sıypatı bu Müslüman adam bilimdi bolu uyarık. Allah Ta'ala kasiyetli Kur'an'da bilim jaylı öte köp nerse aytkan. Керек десеңіз, ең алғашқы түскен сүренің өзі оқы деп түскен. Білімге меңзеп тұр. Мұсылман адам сауатсыз болмау керек, надан болмау керек. Мұсылман адам білімді болу керек. Тек қана біліммен шектеліп қалмау керек. Бізде хикмет деген ілім бар. Хикмет деген сөз әрбір нәрсенің байыбына бару деген сөз. Тереңінен меңгеру деген сөз. Әр бір оқыған тоқыған нәрсеңіздің терең не нәрсені меңзеп тұр, ол жердегі не нәрсе мақсат етіліп тұр, міне осы нәрсеге үңілу керек. Сондықтан мұсылман адам жан-жақты оқу керек, көп оқу керек, қарап жүрмеу керек, жалқау болмау керек. Құранды да оқу керек, Алланың елшісін хадистерінде оқу керек. Өзіміздің қазақи салт-дәстүрде жазылған керемет әдеби кітаптарды да оқу керек. Жан-жақты жаңалықтарды да оқу керек. Яғни әрдайым ізденісте болу керек. Өйткені адам білім алған сайын оның жүрегі тазара береді. Өйткені Алланы танудың өзі бұл біліммен келеді. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, білетіндер мен білмейтіндер тең ба дейді. Әрине тең емес. Білетіндердің деңгейі әлде қайда жоғары. Ал Алланың елшісі өзінің өсиетінде хадисінде білім Қытайда болса да оны алыңдар деген. Білімді іздеңдер деген. Бесіктен қабірге дейін білім алу парыз деп айтқан. Сондықтан мұсылман адам білімді болу керек. Білім іздену керек. Тағы бір Müslüman adamga gerekli sıfatlarının biri ol ısrafçılıkka barmau. Allah Tağala ısraf etuşlerdi süymeymin degen özünün ayatı var. İşinder jeñder deydi. Biraq ısraf etpeñder deydi. İşip jeude, kiyim kiyude, jürüs turusta barlıq närsede artıq ketetin bolsa Müslüman adam onda ol ısraf boladı. Керек десеңіз, құлшылық ғибадаттың өзінде де ысырап деген нәрсе бар. Сондықтан ысырапқа жол берілмейтін жолды таңдау керек мұсылман адам. Өзеннің ортасында тұрып дәрет алсаңыз да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ысырап жасамаңдар дейді. Енді бұл Алланың тыйған нәрселері Алланың İstemeңдер деген нәрселерінде ешқашан жақсылық болмайды. Сондықтан мұсылман адам бұны ысырапты жалғастыра беретін болса, ысырапқа әдеттенген болатын болса, белгілі бір уақыттан кейін Құдай сақтасын, Алланың үлкен бір сынағы келуі де мүмкін. Сондықтан бұл нәрседен сақтану керек. Енді мұсылман адамға керекті негізгі сипаттарының бірі ол отан сүйгіштік. Өзінің отанын, өзінің туған жерін, өзінің мемлекетін жақсы көру. Бұл да иманнан. Отанды сүю, иманнан деген қанатты сөз бар. Міне, бұл да отанын жақсы көру, туған жерін жақсы көру, Алланың жүрегіне, адам баласының жүрегіне салып қойған нәрсесі. Елшілердің, Алланың елшілерінің өмірлерін қарасаңыз, барлығы өзінің отанын тәрк етпеген. Мұса пайғамбардың өзінің оқиғасын қарап отырсақ, бір жағдайлармен өзінің елінен жыраққа кетіп, біраз уақыт жүреді.
Құдай тағала соңында оған бұйырады. Өзіңнің еліңе, отаныңа орал деді. Біздің пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Өмірінде қарап отырсақ, Мекке қаласын жақсы көргендігі айтылады. Мекке қаласынан кетіп бара жатып, мен сені жақсы көремін деп қырдың басына шығып айтқан сөзі бар. Егер осы жердің қауымы, осы Мекке халқы мені шығармағанда, мен ешқайда да кетпейтін едім деп, сол өзінің туған жеріне деген сүйіспеншілігін білдіреді. Сол сияқты әрбір мұсылман адам өзінің туған елін, жерін жақсы көру керек. Енді туған елге, туған жерге не кіреді? Әрине, ол жердің салт-дәстүрі кіреді. Ол жердің мемлекеттік рәміздері кіреді. Өзінің туы кіреді. Міне осының барлығы отан болып саналады. Сіздің айналаңыздағы жүрген бауырларыңыз, бұның барлығы сол отан ұғымына кіреді. Ол жерде тұрған барлық ғимарат, оның барлығы құрметпен қаралатын нәрсе болып, бұл да отан деген түсініктің аясына кіреді. Сол үшін мұсылман адам отанын құрметтеу керек. Елін, жерін құрметтеу керек. Ал енді тағы бір жақсы керекті сипаттардың бірі мұсылман адамның бойында болатын, бұл сыртқы келбеті мұсылман адамның жақсы болу керек. Таза болу керек, керемет болу керек. Бұл да жаңа жоғарыда айтып өткенімізде адамның бірінші ішкі жан дүниесі жақсы болу керек дедік. Енді ішкі жан дүние жақсы болғаннан кейін, ол жан дүние, ішкі жан дүниедегі жақсылық таза нәрсе сыртқа да өтуі керек. Адамның сыртқы келбеті керемет болу керек. Киімі, киген киімі таза, үсті таза, денесі таза, әдемі иісу сеуіп, жүрген жерінде жан жағына үлгі болатындай керемет бір жүріс, керемет бір көріністі көрсете білу керек мұсылман адам. Өйткен Алла Тағаланың өзі хадисте айтылғандай, берген нығметін өзінің құлының үстінде көргісі келеді дейді. Сондықтан мұсылман адам алба жұлба болмай, қалай болса солай жүрмей, тап-таза керемет болып, басқаларға керемет үлгі болатындай бір тұлға болу керек мұсылман адам. Мұсылман адам жан-жақты болу керек. Тек белгілі бір салада шектеліп қалмау керек. Қазіргі заманда мұсылман адам технологияны меңгеру керек. Мұсылмандардың көпшілігінің артта қалуының негізгі себептерінің бірі де осы ғылым мен технологияда артта қалып қою. Дұрыс, сіз дініңізді үйренесіз, шариғатыңызды үйренесіз. Бұған қосымша ғылым мен технологияны да меңгеру керек. Мұсылман адам компьютерді жақсы білу керек. Мұсылман адам жаңадан шығып жатқан технологияның барлығының тілін білу керек. Қалып қоймау керек. Заман ағымынан қалмау керек. Және осы меңгерген ғылым технологиясын жақсылыққа пайдалану керек. Міне жан-жақтылық деген осы. Жан-жақты болу керек. Мұсылманға керекті нәрселердің бірі осы. Тек бір салада болып, және сол салада кенжелеп қалуға болмайды. Соңғы ғасырдағы мұсылмандардың артта қалуының бірден бір себебі де осы ғылым мен технологияда кенжелеп қалу, біраз жалқаулық таныту бар. Сондықтан ғылым технологияда бізге шариғатымыз, дініміз сол нәрселерді үйрену керек. Білу керектігін меңзейді. Мінекей, құрметті ағайындар, ағайын туыстар, әрине мұсылмандық сипат өте кең, өте үлкен бір ауқымды тақырып, бірақ біз осы аз уақыттың ішінде шама шарқымыз жеткенше негізгі керекті болған сипаттарды айтуға тырыстық. Алла Тағала баршамызды осындай керемет мұсылмандық сипаттармен сипатталуды нәсіп етсін. Вальхамдулиллахи роббиль аламин. Бирахматика я архамар рахимин.